мәскеуде қаңтар оқиғасы туралы фильм көрсетілді халық шаруашылығы жетістіктері көрмесіндегі қазақстан павильонында қаңтар мемлекеттік төңкеріс әрекеті оқиға қалай өрбіді деректі фильмінің жабық көрсетілімі өтті қазақстанның тұрақтылығы мен қауіпсіздігіне нұқсан келтірген қаңтарда орын алған жағдай жаһан жұртының назарын аударғаны мәлім фильм оқиғаның шын мәнінде қалай болғанын көрсетеді қасіретті қаңтардың басталуы шарықтау шегімен мен аяқталуы туралы баяндайтын деректі кадрлардың үзінділерінен тұрады сюжеттік желі оқиғалардың толық хронологиясына негізделген они очень адекватно бұл фильмнен біз біраз ой түйдік бұрмалаусыз ашық ақпарат берілген аналитикалық ақпараттар да жоқ емес шыны керек жаста болса бас бола білген қазақстанның бұл сынақтан сүрінбей өткені тек ресей үшін емес барлық ортайзе мемлекеттер мемлекеттері үшін де маңыз деді. алғашында бейбіт шеру деп ойладық кейін белгісіз күштердің арласқаны анықталды бірақ жағдай ел билігі тарапынан күндіз бақылауда болып қазақстандықтар үлкен қатерден аман қалды и в этом фильме шынайылық нақты факті әсіресе қаңтар оқиғасына қатысушыларға бір реттік рақымшылық жасау туралы шешім құрметке лайық бұны фильмнен көріп таңғалдық екінің бірі тіпті мықты деген басшылардың өзі мұндай қадамға бара бермейді ғой яғни қазақстанда адам құндылығы жоғары орында екені түсінікті фильм авторлары мемлекеттің басына қара бұлт үйірілген шақтан көрерменге жаңа деректер беріп тәртіпсіздік кезіндегі тың видеоны жинақтау арқылы оқиғаның нақты хронологиясын ұсынған фактілер құжаттар фотосуреттер бейнежазбалар және куәгерлердің пікірлері зерттеп талданған бұл болған оқиғаның толық және егжей тегжейлі бейнесін қайта құруға мүмкіндік берді Молча фильмді көріп болған соң терең ойға баттық әріптестерім дәл сондай күйде болды себебі қазақстанның қандай сынақтан аман қалғаны тұрыс жолмен келе жатқанын аңғаруға болады әрине бәріміз бұдан сабақ аламыз егер де басқаша қадамға барса қазақстандағы трагедия ауқымы үлкен болар еді қазақстандықтардың рухы биік екенін көрдік енді елде жалғасқан реформалардың нәтижесінде экономиканың тамырына қан жүгірері сөзсіз қысыл таяң тұста батыл шешіммен һәм әділ әрекеттің арқасында қазақстан тұтастығын халқы ауызбіршілігін сақтап қалды ал фильм сансыратқан сан сұраққа табуға мүмкіндік берді ресейлік сарапшылардың да пікірі осыған саят. мәскеуден индира бегайдар қазақстан ұлттық телеарнасы